Астана қаласының Алау спорт кешенінде Нұр Астана мешітінің ұйымдастыруымен салауатты жамағат 3-ші қалалық спорттық ойындар сайысы өтті. Спорт додасына қаладағы 8 мешіт, Нұр Астана орталық мешітінің сауат ашу бөлімі және отырар қайырымдылық мекемесінің құрама командалары қатысты. Бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлы қазіретіміздің тапсырмасына орай әр облыстарда, әр өңірлерде осы салауатты жамағат спорттық жарысы спартакиадасын ұйымдастырылып тұрады. Салауатты жамағатшыларының басты мақсаты осы әр мешіт өзінің үздік командаларын шығарып, осы жерде өздері осы неге жарысқа түседі. Осы жарыстан жүлделі орын алғандар осы жерде марапатталады. Бұның басты мақсаты осы жамағаттар арасындағы спортқа деген қызығушылықты арттыру. Мына қарап отырсыздар, әкелі бала келіп жатыр, жастар келіп жатыр. Бұның барлығы деген біздің асыл дінімізге, ардақты дініміздің басқа бір жағынан көрсету. Салауатты өмір салтын ұстану саналы қоғамның таңдауы. Мемлекет тарапынан үлкен маңызға ие бастама игі істердің ұйытқысына айналған Астана мешіттерінде де жалғасын тауып келеді. Мұндай спорттық жарыстар өзіндік талап ережелерге сәйкес шариғатта құпталатын амал. Әз пайғамбар өсиетінде саллаллаху алейхи уассалам қуатты мүмінің әлсізге қарағанда Аллаға жақын әрі сүйікті екені баяндалған. Сондықтан да білек сыбанып күш сынасатын бұл сайыстың астаналық мешіттердің жамағат үшін мән маңызы айрықша болмақ. Құрметті ойынға қатысушы жамағат бауырлар, бұл спорттық шараның негізгі мақсаты білесіздер, сайыс болғаннан кейін жеңімпаздар болады, жеңілуші топтарда болады. Бұл жарыста мұсылмандардың, жамағаттардың сабыр сынаққа түсетін тұрда байқалады. Себебі спорттық шаралар барысында әртүрлі келеңсіз жағдайлар орын алуы мүмкін. Сол кезде бір-бірімізге өзімізді танытып, сабырға сақтап, мейірімділігімізді білдіріп, ары қарай достығымызды арттыруымыз қажет. Мешіттің жамағаты өнерлі болатын болса, білімді болатын болса, өзінің спорт жағынан да осындай жан жақтамаған болатын болса, ол біздің барша мұсылмандардың, мұсылман қауымының ол өзінің жеңісі деп ойлаймын. Себебі Алла Тағала қасиетті Құранда қуат сөзін 42 жерде айтады. Әр мұсылманға өзінің қуатты болу керек екендігін, денесін күту керек екендігін, өзінің денесінің ақысын беру керек екендігін Алла Тағала бізге айтып кеткен. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассалам айтады: "Екеуінде қайыры бар" дейді. Алайда расында қуатты мүмін әлсіз мүмінге қарағанда Аллаға жақынырақ және сүйіктірек дейді. Яғни біздің бойымыздан қуатты болғанды қалайды, біздің бойымыздан күштілік болғанды қалайды. Себебі біздің бойымызда күшті болғанда, қуатты болғанда біз Алланың бізге қойған парыздарын толық орындай аламыз. Командалар сәлемдесу, үй тапсырмасы, аламан, қаппен секіру, көңілді хоккей, көкпар, арқан тарту, капитан сайысы атты 8 кезең бойынша мықтыны анықтады. Қорытындысында Нұр Астана мешітінің үммет командасы топ жарды. Екінші орында Ғылмани мешітінің сарыарқа командасы жеңіп, отырар командасы 3-ші орынға ие болды. Жүлдегерлер және жарысқа қатысқан барлық команда арнайы сертификаттармен, алғыс хаттармен, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Осы жарысқа жыл сайын қатысудамын. Ең бірінші алғыс айтқым келеді мұсылмандар діни басқармасына осындай бізге жарыс ұйымдастырып жатқанда. Аллах разы болсын. Осы жылда Садықбас қажы Ғылмани мешітінің атынан шығып тұрмын. Мұсылман азаматы негізі өзгелерге үлгі болу керек. Сол жағынан бізге осы жарыс үлкен үлес қосып жатыр. Халықтың денсаулығы ел болашағының негізі десек, оның салауатты, қалыпты жағдайда болуы өмір сүру салтына тікелей байланысты екендігі белгілі. Алла жанымыз бен тәнімізді, һәм рухымыз бен санамызды қуатта, бірлігімізді бекем етсін. Арлан Заданов, Қобылан Өтегенов, асыларына Астанадан.